Ассалаумағалейкум, эфирде сүбелі сөз бағдарламасы, сіздермен бірге Мұхтар Ниязов. Әйгілі әуезовші айтсақ, халық пен халықты, адам мен адамды теңестіретін нәрсе білім ғана. Бәсекеге басқаша түсу бос әурешілік. Жет жұрттың тілін білген, жет түрлі білім білген, өз елінің құндылықтарын бойына сіңіріп, жаңа заманға сай жаһандық біліммен қаруланған жалынды жастар біздің еліміздің ертеңгі кепілі болса керек. Осындай жастарымыздың бірі бүгінгі біздің студиямыздың қонағы халықаралық қатынастар жөніндегі сарапшы Әлкей Марғұланұлы. Әлеке, студиямызға қош келдіңіз. Рахмет, Мұхтар. Әлкей мырза, енді сіздің есіміңіздің өзі естіген құлақты елең еткізеді. Енді Әлкей Марғұлан атты ғалымды бүкіл әлем біледі десек, артық айтқандық емес. Байқауымызша бұндай үлкен есімді сіздің тегіңізбен бірдей келіп қалуының өзі, осы жас кезіңізден қоюының өзі сізге сәби болып туған күннен бастап үлкен сенім артылғаны көрініп тұр. Әлкей, кезінде Шәкәрім атамыздың жасымдан жетік білдім түрік тілін сол тілге аударылған барлық білім деген өлеңін жаттап өстік бәріміз. Сол уақыттан Осман империясы империя болып тұрған кезде түрік тілін жаппай осы игеру бір трендке айналды десе болады. Одан кейін жайлап-жайлап орыс тілінің ықпалына қарай өтіп, Абай атамыздан бастап орыс ғылымының тілі, білімнің тілі, орыс тілін үйреніңдер деп орыс тілін үйренуге шақырды. Енді қазір жасыратын жоқ, әлемдік үстемдік ағылшын тіліне қарай ауып келе жатыр. Біздің халқымыз өзі жасынан осы тілге тіл үйренуде өзінің бір алғырлығымен ерекшеленетін қазақ халқы. Енді өзіңіз осы сала шетелде болдыңыз, ағылшын тілінің маманы десек болады, халықаралық сарапшы болып жүрсіз. Осы қазіргі кезде қазақ халқының, біздің еліміздің ағылшын тілін үйренудегі қарқыны қандай? Жаңа мен үш нәрсеге қатты көңіл бөлгім келіп отыр. Біріншісі, сіз дұрыс айттыңыз, әрбір ғасырдың өзінің көшбасшы және ең қатты дамыған елдері болады. Қазір біз әлемді алып қарайтын болсақ, көршілес Шығыс Айдахар, Қытай да өсіп келе жатыр. Бірақ Қытайдың мықты өсіп жатқандығы ол өздерінің оңтүстік порттары бар, Гонконг, Тайвань деген. Сол екі портта ағылшын тілінде, Кембриджде, Оксфордта, Массачусетс технологиялық институты, Гарвард секілді батыстың өте мықты ғылым және зерттеу орталықтарында оқыған қытайлықтардың қайтып келуімен байланыстырып жатыр. Күшейді ғой сол, иә? Яғни дұрыс айтасыз. Біз егер де әрбір саланы сол саланың мықты мамандарымен күшейтетін болсақ, ол сала басқа мемлекеттерге білімді тасымалдаушы сала ретінде қалыптасады. Қазір өзіңіз жақсы білесіз, Америкадағы Apple корпорациясы болсын, Facebook, Google болсын, Snapchat деп жатады. Ал Қытайдан да біз қазір көптеген мысалы мықты компаниялардың өсіп келе жатқанын көріп жатырмыз. IT саласында мысал ретінде айтып отырмын. Екінші жағынан, екінші бір мәселені тоқтап айтқым келетіні, біздің халқымыз өте талантты. Қай жағынан талантты? Егер де мықты ұстаз болатын болса, жағдай жасалынған жайында ең басты жетекшілік жұмысы өте жүйелі түрде жүзеге асырылатын болса, бізде көптеген талантты балалар шығып жатқан арас. Өзіңіз жақсы білесіз, Жәутіков атындағы республикалық физмат мектебінің мен бір қатар түлектерін жақсы білем. Сонымен қатар қазақ түрік лицейлерін бітірген, және сонымен қатар өзіміздің қарапайым ауылдарда өскен қаншама талантты балаларды білеміз. Олардың көбілері қазір, олар айтпайды. Білімді адам ол өзі сондай тыныш келеді екен. Тәжірибеден көргендігі. Ол өздігімен, өзінің жұмысымен жұмысын істеп, өзінің саласына өзінің үлесін қосып жатады. Ондай балалардың көбілерін мен Америкада көрдім. Ондай балалардың көбілерін мен Европада көрдім. Бұл балалардың барлығы банк саласында болсын, инновациялық IT, биотехнология, нанотехнология саласында болсын, Цюрихтің технологиялық университетінің, Гарвардты, Стэнфордты оқып бітірген балалар. Сонда мен сезгенім, ол балалардың білімі ешбір басқа балалардың білімінен кем емес. Сосын екіншіден, қазір өзіңізді жақсы біліп жатырсыз, экономика, қай мемлекеттің экономикасы ең мықты? Ол әрине Америка Құрама Штаттарының инновациялық экономикасы әлемді билеп жатыр. Яғни ол жақтағы патенттен шығарылған ғылыми зерттеулер қаншама өзгеде азиялық елдерге, еуропалық елдерге таратылып жатыр ғалымдармен. Сол себепті ағылшын тілі ол бізге не үшін керек деген сұраққа жауап бергім келетіндігі, біз егер де көштің ішінде өзіміздің орнымызды орнықталғымыз келсек, әлемдегі болып жатқан өзгерістерді күнделікті біліп отырғымыз келсек, ағылшын тілі ол сол өзгерістер мен сол жаңалықтарға апаратын құрал. Сол себепті ол тілді
белгілі бір престиж үшін, немесе атақ даңқ үшін емес, ол тілді өмір сүру үшін үйрену керек. Күнделікті қолдану үшін үйрену керек. Себебі қазір өзіңіз жақсы білесіз, бір немесе екі тілді ғана меңгерумен сен ешкімді таңғалдырмайсың. Қаншама талантты жастар шығып жатыр, қытай тілінде де еркін көсіліп сөйлейді. Өзге де европалық тілде болсын, азиялық тілде болсын, өздерінің пікірлерін жақсы жеткізе алады. Сосын үшінші бір басты мәселе, ол мемлекет тарапынан жасалып жатқан жағдай. Мысалы, былай алып қарайтын болсақ, біз қазақ мемлекеті, біз өзіміздің ұлттық тіліміз, ана тілімізді құрметтей отырып, соның негізінде өзге де шет тілдерді меңгеруге қазір мүмкіндігі туып отыр. Бізге түскен міндет дейсіз ғой. Бір нәрсе осы жерде әлкей. Көп жағдайда жаңағы өзіңіз айтып отырған біздің жас халық енді алғыр халық, тез бейімделгіш халық, өнер тапқыш халық біз. Мен соңғы ақпараттарды қарап отсам, соңғы осы 1-2 жылдың көлемінде қаншама біздің өнер тапқыштарымыз өздерінің өнімдерін патенттеген. Халықаралық ұйымдар мен еліміздің гранттар арқылы ұтып алған, оның ішінде қаншама жетілдірілген технологиялар жетіліп жатыр. Бірақ оны арнайы іздеп барған адам болмаса, жаппай халық одан бейхабар. Білмейміз мысалы, ұмытылмаймыз, ондай болсақ деп талпынбаймыз. Бұл енді осы саланы жүрген жігіттердің телевидениеден, бұқаралық ақпарат салаларынан өздерінің құралдары арқылы осы өнімдерді жариялайтын. Мысалы, қазір біздің негізгі ақпарат құралдарымыз кілең шоу-бизнестің өкілдері басып кетті де, біздің балдарымыз әнші болғысы келеді, биші болғысы келеді де. Осындай жаңа технология игеру әлде болса саябырлап жүріп жатыр. Енді сіздердің тараптарыңыздан осындай бір бағдарламаларды телеарналардан сұлу бір жоқ па? Жобалар жасау, дайындау деген сияқты. Әрине болады. Әрине, мәке, сұрағыңызбен мен толыққанды келсем. Себебі өзіңіз жақсы білесіз. Мысалы, ғылыммен айналысатын және ғылымның жетістігін өз көзімен көріп, шетелде бағаланған бізде балалардың жұмысы өте көп. Ғылымның да өзінің ортасы болады. Америка, Финляндия, Германия, Япония неге күшті дамып жатыр? Оларда ғылымға қатысты және ғылымды коммерциализациялау дейді, яғни оны нарыққа енгізу тетіктері күшті жұмыс. Нарыққа икемдеу. Нарыққа икемдеу ол күшті жүзеге асырылып жатыр. Яғни бизнес, мысалы, бизнес белгілі бір өнімін шығару үшін елдің ішінде мықты ғалымдардың бар екенін біліп отырады. Ол сол ғылымдарға тапсырыс береді. Сол ғылымдардың жетістігін өзінің өндірісінде немесе өзінің экономикасында пайдаланады. Сонда ана ғалымның ізденгені, ғалымның еңбегі ол зая кетпейді. Мысалы, Америкада Кремниевая долина бар. Silicon Valley дейді. Яғни ол жерде ең бірінші HP шыққан. Hewlett-Packard. Біз қазір бәріміз принтерларын пайдаланамыз. Ол жерде Google шықты. Пайда болған, Сергей Брин мен, мысалы, Ларри Пейдж, Стэнфорд университетінің докторанттары бола тұрып, қазір Google-ды бәріміз пайдаланады. Өзіңіз қызмет жасадыңыз сол жерде. Үшінші, мысалы, нені алып қараңыз, Facebook-ты алып қараңыз. Тура солай. Өзге де, мысалы, трансұлттық корпорациялардың барлығы сондай аурасы бар, жағдай жасалған жерлерде олар тек қана гүлденеді. Тура сондай жағдай бізде Қазақстанда расымен де жасалынып жатыр. Иә. Алатау технопаркі бар, Назарбаев университеті бар. Бұның барлығы керемет. Бірақ та ғылымға деген түбегейлі, жүйелі көзқарас ол тек қана белгілі бір аппараттарды алып берумен ғана басталмайды. Омен ғана шектелмейді. Мықты база болу керек. Ғалымдар бюрократиядан алшақ болу керек. Ғалымдар ғалым болу керек. Офистегі отыратын жұмыскерлер офистің жұмысын атқару керек. Әркім өз саласының маманы. Әркім сонда өз саласын ететін болса, әрине бізде мысалы ол көптеген нәрсе, жаңа сіз айтқан көптеген ғылыми жаңалықтар, олар бейжай қалмайтын еді. Ескерусіз қалмайтын еді. Қазір біз еліміз мына шикізаттық экономикаға тәуелді болғандықтан біз біртіндеп, мысалы, елбасы да айтып жатыр, индустриализацияны бастады. Индустриализацияның бірінші тетігі ол автоматтандыру болатын. Яғни барлығын техника атқарады, адам тек қана басқарады процестерді. Енді қазір инновациялық төртінші кезеңге өтіп жатыр ғой. Мысалы, индустрияландыру қазір инновациялық тетікке. Қазір одан да бетер үлкен нәрсеге, яғни цифрлық экономикаға келе жатыр. Енді мына елбасымыз өзінің биылғы кезек жолдауында айтты ғой. Әлемде төртінші өнеркәсіптік революция, жаңа өзіңіз айтқандай, басталды. Экономиканы жаппай цифрландыру тұтас саланың жойылуына
және мүлде жаңа саланың пайда болуына алып келеді. Бұл біздің көз алдымызда болып жатқан өзгерістер әрі тарихи сын қатер, әрі ұлтқа берілген үлкен мүмкіндік деп отыр. Дұрыс айтасыз. Енді өзіңіз айтқандай, елбасы осы сандық технология, IT саласының мамандарына, цифрлық бүкіл салаға енгізу, автоматизация, механика адамның қолының күшін азайтып, техниканың күшін мүмкіндігін көбейту және оған жабайы жолмен емес, ғылыми жолмен жетуді бізге ұсынып отыр. Ұлт ретінде алдымызға үлкен жоспар қойып отыр. Енді бұл жолдаудағы тапсырмалар қандай жауапкершіліктер жүктейді жаппай халыққа болсын, оның ішінде өзіңіз сияқты көз ашық жігіттерге болсын? Ол жолдаудың негізі әрбір топқа жеке-жеке жүктейтін өзінің мән-мағынасы бар. Бірінші кезекте мемлекеттің басқару тобындағы адамдарға бұл мемлекеттік бағдарламаларды нәтижелі жүзеге асыруға барлық жағдай жасау керектігін жеткізіп отыр. Жас ғалымдарға IT саласы болсын, биотехнология саласы болсын, нанотехнология, медициналық инженерия саласындағы балаларға мемлекет тарапынан бұл салалардың өте қажет екендігін түсіндірген жолдау екендігін көрсетті. Оған дейін рас, біз оған дейін нені айтатынбыз? Мұнай саласынан, химия дайындау, дайын шикізаттан, өнімдер дайындау жағын көп айтатын болсақ, біз қазір айтып жатырмыз, жоқ. Мысалы, жаңа мұймен істейтін және математика арқылы жүзеге асыратын экономиканың жаңа салаларын дамыту қажет біз деп айтып отыр. Бұл нені білдіреді? Яғни мемлекет бұл салаларды дамытуға ерекше көңіл бөледі. Бұл салаларға мемлекет тарапынан барлық құқықтық, яғни заң шеңберінде, екін инфрақұрылымдық жағдай жасалынады. Үшіншіден, барлық бизнесмендерге де бұл күшті сигнал. Сіздер ақшаларыңызды, бізде көптеген бизнесмендер ақшаларын шетелдердегі, мысалы, мүліктерге салады. Шетелдердегі үлкен компанияларына акцияларын салып атады. Елдегі де, мысалы, мықты жастардың бастамаларына сіздер де пана болыңыздар деген сигналдың көргендігін байқап отырмыз. Және төртінші, енді өз тарапымыздан келетін болсақ, бұндай бағдарламалар кезінде Оңтүстік Кореяда, Америка құрама штаттары, Японияда және Германияда жеке-жеке бағдарламалар ретінде қабылданған. Яғни біз жаңа бір нәрсені ойлап тауып жатқан жоқпыз. Бұл циклды, бұл даму кезеңін өз мойнынан және өз басына өткізген озық елдердің біз тәжірибесін қазір қарап отырмыз. Әлкей, жалпы әлемнің бейнесі күн сайын өзгеріп бара жатыр. Оны өзіңіз бүкіл телеарнадан да интернеттен де қарап біліп отырмыз. Қазір ғалымдар дабыл қағып жатыр. Біздің қолданысымыздағы осы күнді қолданып жүрген мамандықтар 20-30 жылда мүлде елбасымыз айтқандай болмауы мүмкін. Енді біздің қанша өсіп жатқан жеткіншектеріміз бар, енді оқуға тапсырсақ деп отырған үміткерлеріміз бар. Осы балаларға алдағы уақытта қандай салаларға басымдық берген дұрыс деп ойлайсыз? Бұл өте қиын сұрақ, себебі әрбір дарынсыз бала болмайды дейді. Тек көзін аша алмаған бала болады дейді. Ол, мысалы, Европадағы көптеген профессорлар сөйтіп айтатын. Әр баланың өзінің икемі бар, әр баланың өзінің дарын көзі бар. Тек ол баланы тек қана бір ғана салаға дайындап, тек сол салаға ғана ол баланың ниеті болмаса да оқытам деген жансақ пікірден кішкене қазір алшақ болу керек. Себебі 20-шы ғасырда, мысалы, жоспарлы экономикаға нандай бізге мамандар керек деген талап болатын, мақсат болатын, жоспар болатын, сол жоспарды асыра орындау керек, немесе нақты орындау керек болатын. Ал 21-ші ғасырда, жаңа сіз сөзіңіздің басыңызда айтып кеттіңіз, әрбір 10 жылдықта қажетті мамандықтардың кейбіреулері өледі, ал кейбіреулері жаңадан пайда болып жатады. Яғни, бұдан біз нені түсінеміз? 21-ші ғасыр ол икемді адамдардың ғасыры болмақ. Яғни, алған бастапқы білімін уақыт өте келе жаңаландырып, жаңа саланы одан әрі меңгеріп әкететін талантты жастардың, кәсіби мамандардың ғасыры болмақшы. Енді жастар болғаннан кейін әрбір адамның өзінің өмірлік таңдап алған мамандық жолы болады. Менің пікірімше, осы ғасырда біз жаңа цифрлық экономика дегеннен кейін IT саласының, инженерия саласының, медицина, ауыл шаруашылығындағы менеджмент, сонымен қатар биотехнология жаңа өнімдер, яғни азықтық қауіпсіздікті қамтамасыз ету жағынан биотехнологиялық өнімдерді болсын. Және сонымен қатар үлкен ақпарат майданындағы аналитиктердің рөлдері күшейетін секілді. Ол мен оқыған мақалалардың негізінде айтып отырмын сізге. Яғни осыларды алып қалатын болсақ, бұл саланың шыққан мамандар, олар
біздің еліміздің жаңа экономикалық дәрежеге шығуына өздерінің үлесін өте қатты қосатын болады. Енді екінші жағынан ол әрине басқа да гуманитарлы немесе өзге де салалардың екінші қатарға кетіп қалып өздерінің рөлдерін төмендетеді деген сөз емес. Яғни әр сінің кәсібі, кәсібилігі мықты, ниеті мықты, ең бастысы ниет, яғни алып атқан білімді неге жұмсаймын деген ниеті мықты, алдына мақсаты зор адамдар, ол қандай сала болмасын, ол тесіп шығады. Игеріп кетеді. Okay. Сол себепті белгілі бір біздің жастарымызды белгілі бір стереотипті, белгілі бір шектеулермен шектемеуіміз керек. Керісінше оларға мүмкіндік беру керек ашылуға. Енді жастарды шетелде оқыту, қазір жаппай еліміздің сонау 90 жылдары елбасымыз елде жарық жоқ кезде халық бір күн қараңғылыққа шыдар. Ал егер елден біз жастарды оқымасақ, болашақ туралы заңды қабылдайтын кезде надандықтың қараңғылығында өмір бойы қалып қоюы мүмкін. Сондықтан біз халыққа свет бермесек те жастарды шетелде оқытайық деген үлкен шешім қабылдап, сол болашақ бағдарламасын сол кезде бастап кетті. Қазір мыңдаған жастар бар, оқып келіп жатыр. Енді болашақпен оқып келген жастардың бәрі елге пайда тигізеді деген бір пікірдің кейде бір екі жақтылығы да бар. Енді жаңа өзіміз білетіндей Әл-Фараби бабамыздың тәрбиесіз берілген білім адамзаттың қас жауы дейді. Мүмкін жастарға тек қана білім ғана бермей, қосымша бұның тәрбиесінде де қатты мән беру керек сияқты. Себебі Қытайда оқып жатқан біздің жастарымыздың кейбір бейәдеп қылықтарын естіп қынжылып қаламыз. Немесе басқа да сол сыртта жүрген тек қана білім емес, қазақтың атын екінші жағынан, теріс жағынан шығарып жатқан жастарымыз көргенде шынымен көңіл күйіміз құлазып кететін тұстар болады. Сондықтан да бұл жағын жетілдіру үшін біз мемлекет тарапынан ба, немесе жеке ұсыныстар тарапынан да осы болашақты әлде де болса ширатып, әлде де болса осы жастарға қандай талаптарды қосса деп ойлайсыз? Сөзіңіздің басында сіз керемет айттыңыз. Яғни елбасының дана шешімдерінің бірі болды деп ойлаймын. Себебі қаншама жастар, оның ішінде өзіміздің таныстарымыз, достарымыз, туыстарымыз бар, болашақпен оқыды. Оқып қазір еліміздің әр салаларында жұмыс істеп жатыр. Өнімді еңбек етіп жатыр. Өнімді еңбек етіп жатыр, бірақ та рас айтасыз, болашақтықтардың барлығы бірден келіп еліміздің дамуына үлес қосып кетті деп айту әлде ерте. Мысалы, тарихи шешімдердің көптеген біз әсерін белгілі бір уақыт өткен кейін ғана саралай аламыз. Бірақ алдыңғы толқын не әрине қазір көбілері әкім болып жатыр, Алтай Кулгинов болсын, Бауыржан Байбек болсын, белгілі бір толқындары министр болып жатыр. Тимур Сүлейменов секілді адамдар, қазір экономика біздің министріміз. Сол секілді адамдардың келуі әрине біздің бұл салалар бойынша алға қарай озуымызға негіз болады. Себебі білумен мықты қаруланған кісілер олар әсерін береді. Құрметті Әлкей Мырза, бізге арнайы уақыт бөліп, керекті кеңестеріңізбен, пайдалы ақпараттарыңызбен бөліскеніңіз үшін сізге үлкен алғыс айтамыз. Өзіңіздің де алдағы уақытта ел үшін атқаратын істеріңізге сәттіліктер тілейміз. Рахмет, Мұхтар. Қадірлі көрермен, арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты, қырандай күшті қанатты, мен жастарға сенемін деген Мағжан ақынның сенімі бар халықтың сенімі десек артық айтқандық емес. Білімі мен тәрбиесі тәжірибемен шыңдалған жастары бар елдің болашағы жарқын, келешегі кемел болмақ. Біздің бүгінгі бағдарламамыз осы жерден тәмам. Ел мен жұрт аман, ойымыз орамды, сөзіміз сүбелі болсын.